16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Қажылық маусымы басталғанда әлемнен миллиондаған адамдар қасиетті Мекке қаласына қарай ағылады. Иманын қуаттау үшін сапарға шыққан адамдардың көксегені тек Алланың разылығын табу. Мекке қаласының Құранда қасиетті қала екені мәлім болса, қажылық кезінде ол қала сауапты малдар алаңына айналады. Мәхәдә? Махана. Джоси. Ой, машалла. Мүнемінте. Көрі. Машалла. Міне, намаздан кейін жамағатқа бауырларымыз мынау сусын үлестіріп жатыр екен. Соқ қой енді сусынымыз. Енді бізде дәм татып көрейік. Барлығы тегін. Енді қажылыққа келген қажыларға дәл осындай жағдай жасап, бұл жердегі адамдар өздерінің сауаптарын теріп жүр десек болады. Бір қандай да болса да бір жақсы амалды жасау арқылы өздерін исламға бейімдейді, иманын күшейтеді, әрі сауап болады. Бұл жердегі әрбір жақсы амал ол еселене түседі, еселене түседі. Енді басқа жерге, басқа жердегі амалдармен салыстыруға келмейді. Сондықтан да осындай бір жақсы амалдарды жасауға тырысады екен. Қасымызда мешіт, осы жерде шам намазын оқып алдық. Шам намазынан шыққан жұртшылыққа, арасында ораза ұстағандарына. Міне, мына жерде дастархан жайып қойған, меккелік арнайы меккеліктердің ішетін кофелерін үлестіріп құйып берді. Және осындай шөлін басын деген сусындары бар екен. Сусынымызды қолымызға алдық. Мына жақта тағы бір бауырымыз. Шай мекен бір нәрсе құйып беріп жатыр. Мұхаммед. ما هذا؟ قهوة. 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 نعم. قهوة. حجي. حجي. صوم. صوم. شراب قهوة. السلام عليكم. құрметті көрермендер, жаңаға жәрмеңке деді қой. Сусындарын, тамақтарын таратып жүрген алаңқайда мешіт орналасқан екен, сол мешіттің қасы екен. Қараңыздар, қандай мешіт? Шағын ғана. Әрі төбесі палаткалармен жабылған шүберек мешіт. Былайша айтқан кезде шатырлар сияқты. Бұл жақта қар жаумайды, қыс болмайды. Қыстың өзінде 25-30 градус ыстық болып тұрады. Сондықтан да дәл осындай мешіттерді тұрғызып қойған екен. Бір берекелі мешіт екен, онысымен қоймай. Ауласында жамағатты өздеріне үйітіп отыр екен. Кешкісін сусындарын береді, тамақтарын береді, ауызашарын береді. Мәресәре. Сырттан қарасаңыз мешіт деп айтпайсыз, бірақ осындай тамаша береке жер екен. Шам намазын оқып алдық бұл жерде. Енді Әл-Харам мешітіне барамыз. Құдай қаласа, Әл-Харам мешітіне түн батқан кезде қалай баруға болады, қандай көлікпен бару ыңғайлы, соны айтамыз. Біз дәл қазір Әл-Харамға бара жатырмыз. Көліктің үстіндеміз десек болады. Ал енді әр елден келген қажылар түнгі намазды Әл-Харамда өткізу үшін қазір бара жатыр. Бір кісілер салаваттар айтып жатыр. Ал енді бұл Мекке бейбіт қала екені айтпаса да түсінікті. Ал қажылыққа келген қажылардың да мейірімі олардың іс-әрекеттерінен көрініп тұрады. Бір-біріне жылы жүзбен қарайды. Бір қызығы, бұл қасиетті Меккеде күндізде, түнде де құлшылық тоқтамайды. Адамдар құлшылық жасаған сайын ләззаттанады. Әрі мына қарап тұрсыздар, көшеде көлік өте көп. Әсіресе бұл Меккеде көпшілігі түнде құлшылық жасауға тырысады. Неге? Өйткені 50 градус ыстық. Сондықтан да күн ұясына батқан кезде кешкі салқынмен құлшылық жасауға бір жатыр, біз сияқты. Мен айна? Мысыр. Египет. Египет. Ана мен Қазақстан.
Казахстан. Казахстан. Машаллах, я Мархав. Хаджи Мабрур, иншаллах. Я Рабби, тахаббал минну минкум. Хаджи Мабрур, иншаллах. Мне көрдіңіздер ма? Бұл жердегі қажыларға амандассаңыз, сізге күліп жауап беріз деді. Бауырымыз, есімің? Фарух. Фарух. Ана есімің Алтынбек. Казахстан. Казахстан. Машаллах. Бауырымыз Египеттен келіпті, қажылығын жасау мақсатында. Салам алейкум ва рахматуллах ва баракату. Қазақстан бибіл. Барша қазақ еліне Египеттен келген бауырымыз сәлем айтып жатыр. Здравствуйте, Фарух. Біз көліктен түсуімізге тура келді, біздің себебі өте кептеліс үлкен болды. Енді біз жаяу барамыз. Жол жөнекей дәл мынадай туннельден өтесіздер. Әл-Харам мешітінің жан-жағында туннельдер жасап тастаған. Жалпы Мекке қаласы туннельді қала деуге де болады. Міне қараңыздар. Дәл осында үлкен туннельдер бар. Бұл Мекке қаласында 50-ге тарта дәл осындай туннельдер орналасқан екен. Оның ең ұзыны 3 шақырымға дейін, ең қысқасы 300 метрге дейін барады екен. Енді онсыз басқа мүмкіндік жоқ, себебі Мекке қаласы тау тасты қала. Үлкен-үлкен тауларды айналып барудың ең жеңіл жолы ол туннельді қазып шығарып, тікесінен жол салу. Міне сондықтан да бұл жерде туннель өте көп. Мына бағыты бері қарай келе жатады, екінші бір бағыты ар жағынан ары қарай жүруге болады. Ал енді қазіргі таңда қажылық күндері жақындағандығы себепті бұл туннельдің көлік кіре алмайтын қып жапқан және адам жолаушылар жүретіндей қып ыңғайлы істеген. Енді біз осы бағытпен жүре береміз, себебі көпшілігі жүріп жатыр екен. Енді осы бағытпен жаяу қақпаға қарай жүреміз. Жүрудің де өзінің нығметтері бар. Әрбір басқан мешітке басқан әрбір қадамың үшін күнәларыңды кешіріп, келесі басқан қадамдарың үшін ол сауап жазады, және келесі қадамдар үшін оны еселей түседі деген хадистер бар. Сондықтан да жаяу барамыз. Жер бетіндегі бүкіл мұсылмандардың құбыласы саналатын Әл-Харам мешіті Құранда 15 тұста аталады. Ал арнайы зиярат етіп баруға сауап жағынан артық тұрған таңдаулы 3 мешіттің ең сауаптысы. Бұл жерде оқылған әрбір намаздың өзі басқа мешіттерде оқылған 100 мың намаздан артық. Әрі мұнда әрбір жерде жасалынбайтын тауап құлшылық орындалады. 24 сағат бойы құлшылық жасалатын бұл мешіт әлем мұсылмандарының басын қосып тұрған бірден бір имани орталық.